Несие деген қаржылық инструмент қазақстандықтардың өміріне салыстырмалы түрде жақын арада енгенімен ойып тұрып орын алды. Қарыз алып, үйлену, үй болу, үйдің үшін дүниеге толтыру қалыпты жағдайға айналды. Көпшілік банктің пайыздары батпандай деп сөккенімен, ақша керек кезде ағайын туысқа емес, банк бөлімшесіне асығамыз. Қазақстанда үстемақы неліктен дамыған елдердегіде емес. Несиеге өмір сүретіндер көп пе? Алдағы 10 минутта тарқатамыз. Бірінші пікір. Қазақстанда тұтынушылық несие үстемақысы жоғары. Қазір көп. Но сурватор дейді, бірақ білмеймін, әлі не сталып кебалыс еще. Ну, жоғары шығар енді. Ол жағын білмеймін, кредит алып көрмеген адам. Қуанып аласың, бірақ қайтарған кезде 51%-пен қайтарамыз. 2 есе, 3 есе. Ол болмайды ғой ол. Шетелдік медиа арқылы насихатталған өмір сүру салтында несие әлеуметтік норма ретінде көрсетіледі. 1-2%-пен ғана қарызға берілетін дүниелерді қолма-қол ақшаға сатып алғаннан кредитке рәсімдеген әлдеқайда тиімді. Жарнаманың күшімен өркениетті елдердің көшіне 30 жыл бұрын ғана қосылған Қазақстан да несиеге өмір сүруді қалыпқа айналдырды. Ұрымтал сәтті ұтымды пайдаланып, саңырауқұлақтай көбейген микроқаржылық ұйымдар батпандай пайызбен оңды-солды қарыз таратты. Деятельность этих компаний регулировалась исключительно гражданским кодексом. Онлайн-компаниялардың қызметі тек азаматтық кодекспен реттеліп келді. 2019 жылдың тамызында кодекске бөлек бап енгізіліп, бұндай қарыздар нақты сипаттарға ие болды. Яғни берілген ақшаның жылдық үстемесі 100%-тен аспауы керек. Әрбір кешіктірілген күн үшін үстеме 0,5%-тен жылына 10%-тен аспайды. Түсінікті тілмен айтсақ, тұтынушы 30 000 теңге онлайн қарыз алып, оны ұзақ мерзім қайтара алмаған күннің өзінде негізгі қарыз 60 000 теңгеден артық бола алмайды. Ал заңға өзгеріс енгізілгенге дейін қаржылық сауаты төмен қаншама отандасымыз орға түсті. Қазіргі таңда 500 мыңнан астам азаматтың атында микроқаржылық ұйымдарда 2 миллионнан астам несие келісімшарты тіркелген. Шамамен әр клиенттің мойнында 4 қарызы бар. Көбіне жастар көп, 20 жастан 35 жасқа дейінгі аралықтар, әйел адамдар, көп балалы адамдар, еркек адамдар, даже студенттерге дейін бар. Көбіне әрине әлеуметтік жағдай төмен адамдар хабарласады, себебі қазіргі жағдайда ең бірінші сол қылмыстық төлейін деп едім дегендерге дейін бар. Балама киім алу керек еді мектепке дегендер бар, өте көп. Дәстүрлі банктердің үстемесі шағын ұйымдарға қарағанда аз әрине. Алайда экономистер 17-20% төңірегіндегі жылдық үстеме жақсы көрсеткіш емес деп есептейді. Бәріңізге естеріңізде кейінгі уақытта базалық ставка өсті. Осы 90 айында жиналып тағы да өсіреміз деп атыр. Бұл мынау инфляцияның деңгейін төмендету үшін, тұтынушылық бағалардың өсуін тоқтату үшін, және осы мақсатта осы базалық ставка ұлттық регулятормен белгіленді. Сондықтан соған сәйкес екінші деңгейлі коммерциялық банктер өздерінің маржаларын қойып, яғни өзінің үстеме пайыздарын қойып, халыққа тұтынушылық кредит несие ретінде ұсынады. Бұл былай қарасаңыз, біздегі тұтынушылық несие өте үлкен, 17%-дан ары қарай 20%-ға дейін де кетіп қалады. Ал егерде мынау дамушы елдердің жаңағыдай осы тұтынушылық несие беру саясатына қарасақ, бұл жерде 1-2%-мен де береді. Екінші пікір. Халықтың басым көпшілігінің несиесі бар. Конечно, көп. Бәріміз сонымен тұрамыз ғой. Минимум 5 басымызды 5-5-тен. Халықтың дені сол кредитпен күн көріп отқан адамдар ғой. Кредитке байланып, маталып. 70 мың, 60 мың, 50 мың қыстық аяқ киімдер. Енді қазір мен барғанда кредит рассрочкаға соны аламын мысалы. Сондайлар көп қой. Несиесіз жүрген адамды көрген жоқпын. Қаржы нарығын реттеу агенттігінің мәліметіне сүйенсек, 2021 жылдың 42 айында тұтынушылық несиелер көлемі 3,7%-ке өсіп, 5 триллион 63 миллиард теңгеге жетті. Жыл басынан көрсеткіш 28,3%-ке артып отыр. Жақында бір статистикадан көріп қалдым, 75-76% қазақстандықтың бойында несиелер бар екен. Бұрын несиелер бір емес, 2-3 несиесі бар екен.
бір несиені алу уақытында келгенде жабу үшін келесі несиені алып осындай жағдайларға мәжбүр болады. Ипотекалық кредит портфелі 2021 жылдың 42-інде 3,8%-ке ұлғайды. Бірінші қазанда оның көлемі 2 триллион 91 миллиард теңгеге жетті. Жыл басынан бері өсім 22,16%-ті құрады. Экономистер халықтың табысы өспей, тұрмыстық қажеттілікке несие алуы тыйылмайды дейді. Үшінші пікір. Несиелердің көпшілігі қайтарылмайды. Қайтарып жатқан шығар, қайтарылмай жатқандар да бар. Жұмыс істейтіндер қайтаруға тырысады ғой, потому что ол будущем балаларға кесір тимесін, өзіміз пенсияға шығуымызға да кедергі болмасын деп. Осы жылдар төлейміз ғой, төлеп жатырмыз. Басқаларына жауап бере алмай. Кредит төлейді, өйткені ол кредитті төлемесе келесі кредит алуға не жоқ, қара списке кіргізіп. Елімізде тұтынушылық несиелер кепілсіз берілгендіктен, қарызы қайтарылмайтын келісімшарттар өте көп. Азаматтарымыздың банктер алдындағы берешегінің қомақты екенін президенттің пәрменмен мемлекеттік деңгейде жарияланған кредиттік амнистияға қарап байқауға болады. Қайтарылмайтыны өте жоғары, себебі барлығымыз білеміз, мынау әсіресе мынау тәуекел девальвациядан кейін елдің жаңа салымдары құнсызданғаннан кейін бұл несиелерді халыққа қайтару өте қиын болып қалды. Сондықтан кеше елбасының айтқан тұжырымы бойынша, егер де олардың жаңағы материалдық әлеуметтік әлеуеті өте төмен болса, оларды дифференциалды түрде әрқайсысын бөлек зерделеп, регуляторлар осы несиелерін кешіру жағына да көңіл аудару керек деген оқысының үлкен ұстанымы болды. Ол дұрыс деп санаймын, себебі халықтың қазір әлеуметтік жағдайы өте нашарлап кетті. Сондықтан ол кісілер бір неседен екі несе ала беруге мәжбүр болып жатыр. Бірінші қазандағы жағдай бойынша елімізде 90 күннен артық кешіктірілген кредиттер банктердің жалпы несие портфелінің 4,3%-ін құрап отыр. Өтелмеген кредиттер көлемі жыл басынан бері 6,9%-ке кеміген. Екінші деңгейлі банктердің проблемалы қарыздарын табысы есебінен жабу мүмкіндігі 75,2%-ті құрайды дейді қаржы нарығын реттеу агенттігі. Проблемалы несиелер портфелінің кемуі бірінші кезекте жоғарыда айтылған кредиттік амнистияның нәтижесі дейді мамандар. Мемлекет микроқаржылық ұйымдардың жұмысын заң шеңберіне сыйдырғанымен 100%-ке дейін жететін үстемені төлей алмай қиналған азаматтарға мемлекеттік емес ұйымдар көмекке келіп жатыр. Әрине, ол көмекте тегін емес. Онлайн организациялардан, ұйымдардан займ алған кезде, ол займ алу әр адамның жауапкершілігі. Яғни, заң бойынша сіз займ ақша алдыңыз ба, қайдан болмасын ақша алдыңыз ба, оны қайтаруға міндеттісіз. Бірақ әр организацияның оның уақыты әртүрлі. Онлайн микроорганизацияларды бір ай береді. Яғни, ертең күні сіз зарплаттың келгенше, мысалы, ақша алам десеңіз, сіз бір айдан кейінгі өзіңіздің қаржылық жағдайыңызды ойластыруыңыз қажет. Қайтара аламын ба, әлде қайтара алмаймын ба? Себебі, егер де сіз бүгін, мысалға, ақша алып, ертең бір айдан кейін қайтара алмасаңыз, ол артынан үлкен-үлкен проблемаларға алып келеді. Несиеге өмір сүрудің қызығы мен шыжығы осындай. Алайда ешкімге қарыз алма деп кеңес беруден аулақпыз. Айтылғандарды таразылап, әркім өзі шешім қабылдайды. Сонымен қорт айтсақ, Қазақстанда кәсіпкерлікке берілетін несие арзан болғанымен, тұтынушылық қарыздың үстемесі банктерде 25%-ке дейін, ал микроқаржылық ұйымдарда 100%-ке жетеді. Ресми статистика несие алушылардың саны жыл сайын артып отырғанын көрсетеді. Бірінші кредиттік бюроның базасында 16 жылда жасалған 56 миллион келісімшарттың көшірмесі сақтаулы. Тұрмыстық қажеттілікке алынған несиені кешіру науқанын жариялау қарыздың жылдар бойы қайтарылмай отырғанын көрсетеді.